Саламатсыз. Саламатсың. Мен номер 7 Тұран мектеп гимназиясының 10 сынып оқушысы Қалдыбалихан. Мен өз ғылыми жоба аясында сізге бір сұрақ қойсам қалай қарайсыз? Жарайды, қой. Менің бірінші сұрағым, сіздің Жетісай қаласының тазалығына көңіліңіз тола ма? Болады, толады деуге де болады. Рахмет. Және де екінші сұрағым, сіздің үйіңіздің жанында немесе көршілес үйлердің жанында қоқыс жәшігі бар ма? Жоқ, әрине. Қоқыс жәшіктері жоқ көшелерде. Рахмет. Және де үшінші сұрағым, сіз күн панелін білесіз, иә? Әрине білем, күннен жарық алуды білем. Ал сіз күн панелін қыздырып, одан қосымша 2-3 есе энергияны сақтауға керек екенін білесіз ба? Жоқ, білмейді екенмін оны. Рахмет. Саламатсыз, менің есімім Қалдыбалихан. Мен осы Тұран мектептің оқушысымын, 10 сынып оқушысымын. Мен сізге бір сұрақ қойсам қалай қарайсыз? Қоя бер. Бірінші сұрағым, Жетісай қаласының тазалығына көңіліңіз тола ма? Толады, иә, жақсы, әдем. Екінші сұрағым, сіз осы Жетісай қаласының қоқыс қалдықтары, осы ауданымыздың қоқыс қалдықтары қай жаққа төгілетінін білесіз ба? Неге төгіледі ол? Мақталға, полигонға төгіледі. Иә, дұрыс айтасыз. Мен сізге қосымша бір-екі ақпарат беріп жіберейін. Біздің қоқыс қалдықтарымыз сол полигонға төгіледі және сол жерде сұрыпталады. Одан кейін ол Шымкент қаласына барып өндіріледі. Сол ақпаратты білесіз ба, Шымкент қаласына өндіретін? Жоқ, оны білмейді екен. Рахмет, сізге пайдалы ақпарат болды деген ойдамын. Жақсы, рахмет сіздерге. Сізге де рахмет, жақсы. Саламатсыз ба? Мен 10 сынып оқушысы, Тұран мектептің 10 сынып оқушысымын. Мен сізге қосымша өзімнің ғылыми жобам туралы бір-екі сұрақ қойсам қалай қарайсыз? Қоя бер. Бірінші сұрағым, Жетісай қаласының экологиясына көңіліңіз тола ма? Мен өзім Жетісай қаласында жасамаймын, бірақ та экологиясы осы жерде уақытшалық жасаймын. Экологиясы өте жақсы, ұнайды маған. Жақсы қала. Рахмет жауабыңызға. Және де мен сізге екінші сұрақ қойып жіберейін. Екінші сұрағым, мысалы, күн панелінен энергия алу керек екенін сіз білесіз ба? Иә. Ал күн панеліне қоқысты өртеп, күн панелін ысытып, одан 2-3 есе қосымша энергия алу керек екенін білетінбіз. Оған түсінбейді екем. Осыны сізге түсіндіруге келгенім бір жағынан, ол осы менің ғылыми жобам. Қоқысты өртеген кезде ол күн панеліне қыздырады, күн панелі қыздырған соң 2-3 есе көп энергия жинап тұра береді. Ол үздіксіз энергия күн панеліне жинайды. Иә, түсінікті. Сізге бұл ақпарат тиімді болды деген ойдамын. Сізге рахмет сұхбатыңызға. Жақсы сау болыңыз.